Алматыдағы нөмірі бірінші балалар үйінің тәрбиеленушілері директор жиі қол көтереді, жәбірлеп, ұрады деп шағымданды. Олар директор қысым жасап, кейде балалар үйінің қақпасынан шығармайды дейді. Біздің топқа келгенде барлығымызды жындыханаға жабамын, соттап жіберемін деп қорқытады. Балаларды жиі ұрады. Балалар үйінің басшысы жасөспірімдердің айтқанымен келіспейді. Директор балаларға қол тигізбедім, ұрды десе, сот экспертизасымен дәлелдесін дейді. Егер де осындай болып жатыр десе, біз жаңа комиссияда қарайтын едік, ол воспитатель тәрбиешіні немесе мені де құқық қорғау органдары шақырып, жаңа түсіндірме жұмыстарын алушы еді. Осы уақытқа дейін бізде жаңағы ұрып соғу, қағу болған емес. Балалар үйінің директоры жасөспірімдер ресми органдарға шағымданса, тексеріске дайын екенін айтады. Алматыдағы нөмір бірінші балалар үйінде барлығы 109 жасөспірім тәрбиеленіп жатыр. Руслан Меделбек, Ринат Пазылбаев, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.